Алматы облысында дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша несе алған 135 жас маман қарызға батты. Күніне несенің 0,1% өсім бұл ретінде жинала берген. Кейбіреуінің қарызы миллионнан асады. Жас мамандар мұндай соманы төлей алмаймыз деп байбалам салып жүр. Үкіметтен арашат суды де сұрайды. Мәселенің мән жайын алматылық тілшіміз Жәния Әбдібек анықтап қайтқан еді. Дәрігер-терапевт Ерназ Баритов 2014 жылы Атыраудан Алматы облысына жас маман ретінде қоныс аударған. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жұбайы екеуі 5 миллион теңге несие алып, Райымбек ауданынан үй сатып алады. Биылға дейін қарызы бойынша барлық міндеттемесін уақытылы төлеп, әр жылдың соңында қарызы жоқ деген есеп алып отырған. Биыл 2019 жылы осы ақпан айында сендерде пене өсіп отыр дейді. Мы таңғаламыз қандай пене деп барсақ, 700 мың пене деп. Маған әйеліме. Екіміз бір жерден алдық, бір организацияда істейміз ол медицина. Сонымен келемдім, фондқа келем, фондқа келсем, кегенге бар деп. Кегенге барсам, фондқа бар деп. 700 мың қалтамда ақша жоқ. Ернас үй алған Райымбек ауданы қазір кеген ауданының құрамына қосылған. Ал жаңа ауданның басшылығы мамандардың қарызы барынан хабарсызбыз деп отыр. Жоқ, бізге онда келген жоқ. Біз кеген аудан оны бізге берген жоқ. Ол берген ауданның барлығы Райымбек ауданы берген шығар, одан мен хабарым жоқ. Біздің кеген ауданы пене жоқ. Енді ол басқа Райымбек ауданының пенесін кеген ауданының арқылы шешім қабылдау дұрыс емес шығар деп өзім ойлаймын. Дипломмен ауылға бағдарламасын ауыл шаруашылығын қаржылық қолдау қоры жүзеге асырады. Қор өкілдері бар кінәні борышкерлердің өздеріне артады. Айтуларынша мамандар қарызды уақытылы төлемеген. Заемщики у нас, они являются специалистами, да, и... Борышкерлер жоғары білімі бар азаматтар. Несие алатын кезде өз міндеттемелерін білуі керек. Несие үшін жауапкершілік болуы тиіс. Мүмкін ақшаны уақытылы жібермеген есеп бөлімі кінәлі шығар. Енді бұл жағдайда басқа кімді кінәлауға болады? Әр қарызды жеке-жеке қарау керек. Бұл мәселені ұлттық экономика министрлігінен де сұраған едік. Ведомство өкілдерінің айтуынша қазір зерттеу жүріп жатыр. Егер адами фактор болса, тиісті шаралар қолданылады. Дегенмен мемлекеттің ақшасы болғандықтан міндетті түрде қайтарылуы тиіс. Бұл келісімшартта әкімшілік, жергілікті қор және жас маман белгілеп қойған. Біз тек қана қадағалау мәселесін бақылаймыз да, енді қалай дұрыс шешім қабылданған ба, жоқ па деп өзіміздің көзқарасын береміз. Әрбір фактіні бөлек зерттеу керек, бізге толық ақпарат түскеннен кейін, содан кейін ғана айта аламыз. Мұндай мәселе Алматы облысы бойынша 135 жас маманның басында бар. Қарыздың жалпы көлемі 20 миллион теңгені құрайды. Кейбіреуінің айлық төлемі өсімпұлға кетіп отырғандықтан негізгі қарызы азаюдың орнына көбейіп кеткен. Жәния Әбдібек, Дәурен Хаджыбаев, Атамекен бизнес арнасы Алматыдан.